Сәлем достар, сіздермен бүгін мен Мұқач KZ арнасы. Менде видео шықпады, бірақ бүгін мен сандық жинадым. Мынау және де Блэдхан екеуміз бірге сандық ашатын боламыз қазір. Ол отыр. Короче, мынау Риконы көріп отырсыңдар. Привет дейді, мейлі. Риконы көріп отырсыңдар, лайк басып кетіңіздер және де арнаға жазылыңыздар. Соңына дейін қараңыздар. Бір боец түсіп қалуы да мүмкін. Ал біз кеттік. Бірінші қазір парный столкновение ойнап алайық кішкене. Кеттік па? Мынау кеттік. Рикомен ойнаймын мен. Бірақ неғып Риконы таңдадым? Ата берсін ол. Мына жақта барамыз. Қазір шабуылдаймыз, кеттік. Дәл тиді. Мынау кім? Кім? Фрэнк жүреді ғой мына жерде. Фрэнк қайда? Фрэнк деп па? Мә. Білесіздер, Рикода жизнь аз, өмір. Мынау кімде көп қой? Не істеп жүр мынау? Қазір көрініп қалады, қазір өлтіреді сөйтіп. Лей, Леон қазір өлтіріп тастайды оны. Атамыз. Ойбай, ойбай, мына жақтан шықты. Өлтір, өлтір, артынан. Қиын мынамен ойнау. Бекер алдым бұны. Қазір минусқа түсіріп алмасам ба? Түсіріп алмау керек. Ойбай, өлтірді. Мә. 0, 0, 0 саған. Минусқа түспеді. Жарайды, жарайды. Бола берсін. Басқа бір әдіспен айналысамыз. Кеттік. Шеллиді алып ойнайын ба? Кеттік. Бойца взять дейді. Предложить бойца. Бұда Макс бар. Қазір, қазір, қазір айтамын. Жарайды, Макс дей салайық. Ал бұл. Кеттік. Давай, давай, бол. Қазір кішкене ойнап алған соң ашатын боламыз. Эль Примо төбелесіп жатыр. Бізде не жоқ, банка, баночка. Мына қазір кім? Максқа барамыз. Мына Макспен кімге? Атамыз, атамыз, тимеді, оңға. Оған тимей жатыр. Қазір тигізу керек бізге. Тығыл, тығыл, тығыл. Спайк жүр. Мейлі, Спайк жүре берсін. Атамыз, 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 өлтіреміз. Басыламыз. Ойбай, айдалаға лақтырып жатыр. Маған лақтыра ма деп ойлап қалдық. Маған жоймай ақ қоямыз, не істейміз? Жой. Ранг 16. Не саған. Точно ұтылдым ғой. 16-шы рангпен қалай ойнайды? 6 против 19 ғой. 20. Қазір мынау Ода қанша? Менде 2, ода қанша? Менде 2 большой, 8 кішкентай, ода 2 большой ма, сондай. Кто-то жазып жатыр. Қазір күтейік, күтейік, күтейік. Айнал. Нитаны ала салайын. Оғымай. 2 большой. 2 үлкен, 10 кішкентай бар екен, жарайды. Ал енді ашып бастаймыз, кеттік. Давай, аваны дұрыстап қойып аламыз. Мен начальный. Ойбай. Мынаның бәрін ең біріншісіне қоямыз. Кеттік. Бірінші мен қойған кезде ең әлсіз боец кім менде? Тик екен. Тикті алып қоямыз. Тикпен. Ойбай, ода кім? Ал кеттік. 1, 2, 3. Ай, не түседі екен? Бірінші кішкентай. Ал кеттік. 1. Тоқта. Мә, оған бе түсті. Мә, оған бе түсті. Мә, бе түсті оған. Көріп отырсыздар, достар, өздеріңізде. Оған бе түсті. Маған дым түсіп жатқан жоқ, оған бе түсті. Бе, а. Давай, кетті сіз. Жоқ, ашылым, дым түспейді. Baby! What the fuck? What the fuck? Қазір аваны достар мен ауыстырып қояйын. Неге қоя салайыншы? Кім еді? Baby! Жарайды, большой ашамыз енді. 3. Дым түспейді, достар. Ал, соңғы. Не дейді? Şu, мә. Мүмкін түсті. Үш, үш, Қазір достар түссе екен. Осы тура осы кезде лайк басып, каналға жазылсаңыздар, сол кезде түсуі мүмкін. Давай кеттік. Мә. Лайк баспапсыздар. Жарайды, жарайды. Кеттік. Бір екі карточка ойнап жібереміз, кеттік. Ролл болтанда. Кеттік. Бе бар. Мә. What the fuck? Бе бар, кайф. Өліп қалды. Міне мама біздің тоқаш пісіп жатыр, бізге обед дайындап жатыр. Мә, мына не істеп жүр мына кім? Блэкхан. Қатып қалды. Ей! Соққызбаңдар бұл. Болды, болды, ұттық, ұттық. Қазір аю жібере салайын. Төртеу біз. Біз төртеу боламыз сонда. Давай, кеттік. Қазір келді. Опа, қат. Дұрыстап атса, е. Ата алмайсың ба? Ат. Деп дұрыстап атса, е. Қиян екен. Гол соғуға мүмкіндік бар, кеттік. Өйстіп тұрайыншы, өйстіп тұрайыншы, ал кеттік. Қойды, қазір не істейді қазір? Шыдайықшы. Осынша секунд қалды. Ойбай, мына жақтан келе жатыр, давай атамыз, атамыз. Мә саған. Мына Осман деген ойнап жатыр, мынау кім? Болатқан. О, ұттық болды. Осман болыпты. Қазір достар жазамыз. Л, Е, Леон деген келетін Лекс. Жазамыз қазір. Дұрыс па? Дұрыс болды. Ана шығып кетті сеттен. Жайып кетесің. What the fuck? What Қазір. the fuck? Мына Sprout чат білесің шығарсыздар. 4 күннен кейін. Қазір мен қалаймын мынау Леонды. Сол себепті Леонды не істейміз қазір. Бірақ сандық бар достар. Сразу жүреміз, сосын мына жаққа атамыз. Мына жаққа, мына жаққа, мына жаққа. Достар, көрдіңіздер, оған кім түскен. Қазір толдырсын. Көрінбейтін бұнқы. Ойбай, ат жедік, мейлі бола берсін. Кеттік, төбеге мінеміз қазір. Ағаш шықсын. Бұл шықты, шықты. Мынаны бүйтіп ат жібереміз. Опа. Мына енді. Давай былай. Был дискотека и 90-х. Міне шықты мыналар, қазір атамыз мынаны. Қазір көрінбейміз. Көріп қойды осылар. Болды, өлдім. Шығып кетеміз қазір. Болды, бұны істедік. Енді айналдырып. Мынаны бірінші музыка осылай өшіресіздер. Содан кейін Нита тұра берсін. 1, 2, 3, кеттік. Достар, дым түспеді. Жарайды. Сіздермен бірге болған мен Мукач KZ арнасы. Келесі жолы түсіретін боламын. Кеттім.